Моңғолия билігі не үшін Путинді қамауға алмады? Енді бұл талапты орындамаған үшін бұл ел қандай жауапкершілік арқалайтынын түсіндірейін. Ресей президенті халықаралық қылмыстық сотының ордері шыққан соң, Оңтүстік Африка Республикасы мен Арменияға бармай қалған. Бұл елдер соттың талабын орындауы керек еді. Соттың талабын Путин таяуда барған Моңғолияда орындау керек еді. Себебі бұл ел Рим статутын қабылдаған. Рим статуты дегеніміз 1998 жылы қабылданған халықаралық келісім. Сол халықаралық келісім халықаралық қылмыстық соттың құрылуына негіз болған. Көптеген ел қосылған статутқа Қазақстан, Түркменстан, Беларусь және Әзербайжан қол қоймаған. Өзбекстан мен Қырғызстан қол қойса да ратификацияламаған. Ал Ресей қол қойған. Алайда Қырым аннексиясынан кейін халықаралық қылмыстық соттың прокуроры есебі жарияланысымен қолын қайтадан қайтарып алған. Моңғолияға оралсақ, Путинді ұстамаудың себебін үкімет өкілі айтқан. Оның сөзінше, ел мұнай өнімдерінің 95%-ын және электр энергиясының 20%-дан астамын көрші елдерден импорттайды және бейтараптықты сақтайды, дейді моңғол үкіметінің өкілі. Бұл жеткізілімдер біздің өмір сүруіміз бен халқымыздың тіршілігін қамтамасыз етуде өте маңызды, дейді үкімет мүшесі. Енді моңғол билігін жазалау мәселесі әзірше белгісіз қалып отыр. Алайда әдетте мұндай талапты орындамаған ел халықаралық қауымдастықтың дипломатиялық және саяси қысымына ұшырайды. Халықаралық аренадағы адам құқығы үстемдігін мойындамаған ел деп танылады. Кейбір ел тіпті экономикалық санкция салуы да мүмкін. Маңызды әрі өзекті жаңалықтар әшкере деп аталатын телеграм арнамызда сілтеме профильде жазыла кетіңіз.